Сәлеметсіңдер ме, оқушылар! Бүгінгі сабақтың тақырыбы «Қожа мектепте». Жаңа сөздерді қайталап алайық. Желбіреген, мойнымда желбіреген қызыл галстук, бауырмал, сырланған, мұнтаздай, сенім, бетпе-бет, атып түрегелу, шайып жіберу. Жазылым тапсырмасы, төртінші тапсырма, 46-бет. Өз мектебің жайлы не білесің? Біздің мектебіміз қандай? Мектебіміз қашан ашылды? Біздің мектепке неше жыл болды? Мектептің алаңы қандай? Қазір мектеп басшысы кім? Мектебімізден шыққан танымал адамдарды білесің бе? Осы сұрақтарға жауап береміз. Жазылым тапсырмасына байланысты дескриптор кестесі. Бірінші сұраққа жауап береді 1 балл, екінші сұраққа жауап береді 1 балл, үшінші сұраққа жауап береді 1 балл, төртінші сұраққа жауап береді 1 балл, бесінші сұраққа жауап береді 1 балл, алтыншы сұраққа жауап береді 1 балл, сұрақтарға толық жауап береді 2 балл, орфографиялық жазу сауаттылығын сақтайды 2 балл. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңдар, оқушылар!